Басты ақпаратқа арнайы жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғыра, қайырлы таң. Елорда іргесіндегі Лесная Поляна елді мекені 4 күн бойы жарықсыз отыр. Шыдамы шегіне жеткен тұрғындар түнде көшеге шығып наразылық танытты. Айтуларынша, коммуналдық төлемдер уақытында жасалады, бірақ электр жарығына қатысты мәселе түбегейлі шешілмеген. Ал жергілікті пәтер иелері кооперативі кабельдік желістен шыққанын алға тартады. Сондықтан олқылықты жоюға шамалары жетпейді. Біздің арна продюсерлері Целиноград ауданындағы жауапты мамандарға хабарласып көрген, бірақ тұшынды жауап болмады. Ал жергілікті тұрғынның айтуынша жарық алғаш рет жексенбі күні өшкен. Одан кейін тек түнгі 3-те жаныпты. Одан кейінгі күндері жағдай қайталанып отырған. Денсаулық сақтау министрлігі елімізде тағы 65 адам коронавирус жұқтырғанын хабарлады. Бүгінде жалпы науқастар саны 2135-ке жетті. 515 адам жазылып шықты. Өкінішке қарай 19-ы бақилық болды. Арқалық қаласындағы ауруханада 16 адам карантин бөлімінде жатыр. Олардың бір бөлігі Ресейден келген. Қалғандары дерт жұқтырған науқаспен қарым-қатынаста болған. Оның сыртында 51 адам үй бақылауында болса, 6 адам провизор бөліміне оқшауландырылды. Қазір шағын қалада сақтық шаралары күшейтілген. Арқалық арқылы өтетін Жезқазған Петропавл тас жолының бойында 2 блок бекет орнатылды. Сондай-ақ бұл бағытта шұғыл топтар жұмыс істейді. Торғайға баратын жолда санитарлық бекет қойылған. Естеріңізге салайық, өткен аптада арқалықта бір адамнан қауіпті індет анықталған еді. Жергілікті емханада зертханашы болып жұмыс істейтін 48 жастағы әйел 2 апта карантин. COVID-19 диагнозы анықталғаннан кейін науқас инфекция бөліміне ауыстырылды. Ол осыған дейін 14 күнге оқшауланған болатын. Сырқатпен қарым-қатынаста болған барлық медициналық қызметкерлер госпиталға жатқызылып, тексерілді. Дерт ошағы анықталып жатыр. Елорданың төтенше жағдайлар департаментінің 60-тан астам қызметкері үйлеріне бармағалы бір айдан асты. Олар бұған дейін қала маңындағы елді мекендерден қатынап жұмыс істеп келген. Ол ауылдар карантин аумағына кірмейді, сондықтан өрт сөндірушілерге жатақханадан орын берілді. Төтеншеліктердің жағдайын біздің тілшілеріміз біліп қайтқан еді. Құлыны шағым күнім дейді, әлемдегі ең асыл адам. 4 жастағы Нұрай әкесіне осылай деп ән арнайды. Сағынып ақ жүр. Еркінің айтуынша ол бұлай отбасынан ұзап көрген емес. Міне бір айдан асты үй ішімен тек телефон арқылы ғана хабарласады. Олдан жуып маска тағыламдар, е? Ұндалаға көп шығармендер. Еркіннің өртке қарсы қызметте жұмыс істеп келе жатқанына 5 жыл болған. Өрт сөндіруші болу оның бала күнгі арманы. Мамандығын мақтан тұтады. Қазір ел болып қауіпті індетпен күресіп жатыр. Бұл істе төтеншеліктер де аянып қалып жатқан жоқ. Олар өз міндеттерімен қатар залалсыздандыру жұмыстарына да атсалысуда. Отбасыларын ойлап, уайымдап жүргендерін де жасырмайды. Бала шағам бар, әйелім. Сол енді осы төтенше жағдайға байланысты осында жатқаннан бері Уайым болып кетті негізі, сағынып жатырмыз. Енді амалсыздан, енді жұмыс болғандықтан жұмысты да өрт сөндіру адамын құтқаруға байланысты осы еңбегім, жұмысымыз біздің адам мүліктерін өрт қауіпсіздігін сақтауға. Елорданың төтенше жағдайлар департаменті 60-тан астам қызметкерін жатақханаға орналастырды. Олардың барлығы дерлік өрт сөндірушілер. Арасында диспетчерлер мен еден жуатын жұмысшылар да бар. Ал Марал Тұқышевтың өрт сөндіру қызметіндегі еңбек өтілі 10 жылға жуықтаған. Ол да карантин талаптарын орындаған жағдайда ғана елді дендеген жұқпалы дерттен айығамыз деп біледі. Осыдан бір ай бұрын карантин жариялап қалған жақтан кезде біз оны ойымызда болған жоқ. Осы жұмыстан айтты, осында сіздерге апшега бөлінен, сонда оласыздар деп. Енді карантин заң болғандықтан жүрі бәріміз сол карантин сақтарып жатырмыз, осындамыз. Қалан сыртында семьям сонда, қазір бір айдан астам уақыт болды. Бұл жаққа бармағанына, бала шағанына күнде айтып звондап, қазір заман дамыған ғой. Үйде звондап, хабарын аманшылығын біліп тұрамыз. Өрт сөндірушілер үйді де үйдің тамағын да сағындық дейді. Әзірше ішер астарын өздері жасап жүр. Пирог это без бармак, мясо. Бұл адамдар өрт бөлімдерінде жасайтын адамдар, және бұлар қызметтік жауынгерлік кезекшілікке түседі, қалалық дезинфекциялауға қатысады. Аталған жатақханада кестеге сәйкес
күнделікті дезинфекциялық шаралар өткізіледі қызметкерлердің қауіпсіздігі үшін. Олар жұмыстан тыс кезде де көмекке келуге әзір. Халыққа қол ұшын беруді, төтенше оқиғалардың алдын алуды басты міндет деп біледі. Қарлығаш Қайыпбекова, Болатбек Табылдиев, хабар 24. Шығыс Қазақстан облысында бақылау өткізу пункттеріндегі полиция қызметкерлері қорғану киімдерімен қамтылып жатыр. Мұнда киімденені тұстас жауып, қауіпсіздікті қамтамасыз етеді. Оның үстіне бірнеше мәрте қолдануға жарамды. Жақында ғана еліміздің ішкі істер министрлігі блок-бекет басындағы тәртіп сақшылардың да қауіпті аймақта қызмет атқарып жатқанын айтып, сақтық шараларын күшейтуді тапсырған еді. Қорғану киімдері облыстағы түзету мекемелерінде тігілген. Әзірге 80 дана костюм алынып, Семей мен Өскемен аумағында орналасқан 15 тосқауыл бекетіндегі мамандарға берілді. Болашақта өлкедегі барлық 59 бақылау өткізу пункті толық қамтамасыз етілмек. С целью обеспечения безопасности жизни и здоровья. Тәртіп сақшыларының қауіпсіздігін сақтау үшін олар жұмыс істейтін жерде үнемі дезинфекциялық шаралар жасалады. Қызметкерлердің барлығы да жеке қорғаныш заттармен қамтылған. Осындай қатаң режимде полиция қызметкерлері қылмыспен күрес жүргізуді басты назарда ұстап келеді. Мәселен, өткен жылы осы уақытпен салыстырғанда қазір қылмыс саны 2000-нан астам фактіге азайып отыр. Ақмола облысында сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметінің мамандары карантин кезінде медициналық мекемелерде тексеріс жұмыстарын бастады. Бақылау тобының мүшелерін әсіресе дәрігерлер мен медбикелердің қажетті жабдықтармен қаншалықты қамтамасыз етілгенін мазалайды. Осындай рейдтің бірінде біздің түсіру тобымызда болып қайтты. Красныяр елді мекені Көкшетау қаласының жанында орналасқан ауылдағы ауруханада қауіпті инфекциямен ауырып жатқандар жоқ. Дегенмен ем қабылдап жатқандарға келуге болмайды. Карантин. Мы просто смотрим. Врачи вот сами, мне кажется, шьют, да? Маски не выдают? Емдеу мекемесіндегі есіктердің тұтқалары арнайы зарарсыздандыру дәкесімен оралмаған. Мұндағылар бұл жұмыстарды комиссия келгенде қолға алды. Ал кезегін күтіп отырған науқастар бетпердесіз. Тіпті кейбірі өз мәселелерін камераға айтып қалуға тырысты. Запись 21 дневныйға. Старший қабылдамай тұр. Осындай диагнозмен пока жатқыза алмаймын дейді. Мен грипп емесмін. Не басқа жұқпалы ауру емесмін ғой. Мен черепной давлениеден. У нас идет запись на дневной стационар. Күндізгі стационарға жатқызу үшін бізде арнайы жоспар бекітілген. Оны біз орындап қойдық. Бұл кісіге енді алдағы дүйсенбі күні келісімдеп отырмыз. Сәтін салса жатқызып емдейміз. Алмаржан Нұрғалиеваның қызынан стрептококтық инфекция анықталған. Бірақ қазір мұнда оны емдейтін дәрігерлер жоқтың қасы. Себебі олар қауіпті індетпен күреске жұмылдырылған. Сәйкесінше, карантин кезінде науқастарды ауруханаға жатқызуға да шектеу қойылып отыр. Плановая госпитализация, она ограничена. Жасы 55-тен асқан адамдарды ауруханаға жоспарлы жатқызуға шектеу қойылды. Қазір бұл жұмыстар арнайы комиссияның ғана шешімімен атқарылады. Қазіргі таңда коронавирус ауруын жұқтырған дәрігерлердің де саны артуда. Ауырып қалған мамандарды өзгелері алмастырады. Бұл жерге келген себебіміз жаңағы бюджеттен бөлінген қаражаттар тиімді пайдаланып жатыр ма? Біздің мына медперсоналдарға бүгінгі таңда бөлініп отқан бетперде, жаңағы басқа да арнайы керек жарақ осы вирусқа байланысты бәрі толығымен жетіп жатыр ма, жоқ әлде басқа қалталы болып кетті ма, қандай жаңағы мәселелер бар екен, жалпы бір мониторинг жасап тексеріп көрдік. Мамандар мұндай рейдті алдағы уақытта да жалғастыруда жоспарлап отыр. Самат Қайырденұлы, Индира Текжанова, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24. Атыраудағы әйелдер колониясында жазасын өтеушілер жұқпалы індетпен күреске өз үлесін қосып жатыр. Олар 40 мыңнан астам бетперде тігіп шығарды. Коронавирус дерті жабық мекемені де айналып өткен жоқ. Өңірдегі карантиндік жүйеге байланысты сотталғандар туыстарымен тек скайп арқылы тілдесе алады. Әйелдер колониясындағы қазіргі ахуал мен жазасын өтеп жатқан қыз-келіншектердің тіршілігі туралы келесі сюжетте. Жазасын өтеуші Айжамал Қамысбайдың түзеу мекемесін қоныс қылғанына биыл 5 жыл. Келер жылы бұйырса бостандыққа шығады. Ол күнді ата-анасы мен ағайындары тағатсыздана күтіп жүрген анық. Бұған дейін Айжамалға олар жиі қатынайтын. Қазір коронавирус індетінің облыста өршуіне байланысты кезекті кездесулерге шектеу қойылған. Енді ол туыстарымен аптасына 3 мәрте бейне байланыс арқылы тілде салады. Сәлем, бетік папа, қалайсыз? Жағдайыңыз жақсы ма? Домашнийме, у нас связь не прерывается. Ағайындармен қатынас үзілген жоқ. Бұрын жиі келетін. Енді міне карантинге байланысты скайппен тілдесуге мәжбүрміз. Әрине 10-15 минутта мауқымыз басылмайды. Бірақ олардың амандығын біліп, өзімнің жайымды айтып, қуанып қалдым.
жазасын өтеушілер мұнда тек көтірмайды. Олар бұған дейінде мекеме кәсіпорындарын тапсырысы бойынша арнайы киімдер тігетін. Бір жағы ермек, екінші жағына өздері үшін табыс. Енді әлемді алаңдатқан індетпен күреске қапастағы тігінші қыз-келіншектер өз үлестерін қосып жатыр. Күні бүгін мұнда 40 мың бетперде мен 600 қорғаныш костюмі дайындалып, түзеу мекемесі мен полиция қызметкерлеріне тегін берілді. Айта кететін жағдай, министрдің тапсырмасымен мына сол костюмді тігуші сотталушыларға сәуір айында және де наурыз айында екі рет сыйақымен марапатталды. Алдағы уақытта да осы жасалып жатқан, жоғарыдан көрсетіліп жатқан қолдаулар осы пандемияның кезінде өздерінің адал еңбек етуіне үлкен септігін тигізеді деп есептеймін. Әйелдер колониясында жазасын өтеушілердің денсаулығы басты назарда. Олар үшін қазір елден келетін сәлем сауқат кезеушілер уақытша тоқтатылды. Мекеменің барлық қызметкерлері қатаң тексеруден өтеді. Кіреберісте арнайы қорғаныш шаралары жүргізіледі. Арыстанбек Кенже, Темірлан Сұлтанғазиев, Жандос Рахматуллин, хабар 24, Атырау. Жахан жаңалықтары. Бейжің қаласының Чаояо ауданы коронавирус таралып қаупы аса жоғары аумақ деп танылды. Мұнда ақштағы оқудан оралған студент үш туысына дертті жұқтырған. Еліне қайтып келгеннен кейін екі апта бойы карантинде болып, бірнеше мәрте тапсырған тесттері оның сау екенін көрсеткен. Ал карантин мерзімі өткеннен кейін екі күн өткен соң студентте ауру белгілері білінді. Қазір онымен қатынаста болған адамдар оқшауландырылды. Бұл ауданда Қазақстан елшілігімен қоса шетелдердің дипломатиялық өкілдіктері орналасқан. Сондай-ақ бұл Бейжіңнің халық ең тығыз қоныстанған ауданы. Әлемде мигранттар лагерінде 10 миллионға жуық адам тұрады. Олардың ешқайсы коронавирусқа тексеріліп жатқан жоқ. Босқындар ісі жөніндегі Норвегиялық кеңес мамандары осылай деп дабыл қағуда. Сондықтан сарапшылар Европада вирус ауыздықталған күннің өзінде де эпидемияның қайта өршуі ғажап емес дейді. Бұл Грекияның Кранидион қаласындағы босқындарға арналған қонақ үй. Мұнда 500-ге жуық адам тұрады. Дені Грекияға заңсыз жолмен жеткен Конго және Камерун азаматтары. Арасында балалар көп. Өткен аптада қонақ үй қызметкерінің коронавирус жұқтырғаны белгілі болды. Сондықтан бірден қарым-қатынаста болғандар тексеріле бастаған. Сөйтіп, бақандай 148 босқынның тапсырған тесті оң нәтиже көрсетті. Барлығында вирус еш белгілерсіз өтіп жатқан көрінеді. Билік комендаттық сағат жариялап, қозғалысқа екі апталық шектеу қойды. Бұл жаңалық қала тұрғындарының көңіліне кірбің түсірді. Алайда ел арасында дүрбелең байқалмайды. Бәрі жақсы болады деп сенейік. Бұл тек біздің өңір үшін ғана емес, бүкіл Грекия үшін қорқынышты жағдай. Бірақ шектеу шараларын бұзбаса, бәрі дұрыс болатын шығар. Бұл Еуропадағы жағдай. Ал оңтүстік Америкаға келетін болсақ, мұнда жүздеген боливиялық мигрант еліне қайта алмай әлек. Олар отанында нәпақа таба алмай, көрші Чилиге жұмыс іздеп кеткен. Коронавирусқа қатысты ахуал ушыққасын үйлеріне қайтпақ болған. Алайда Боливия арадағы шекарасын жапқан. Сөйтіп еңбек мигранттары қазір шекаралық аймақта карантинде жатыр. Енді олар жақындарымен жуық арада қауыша алмайтынға ұқсайды. Өйткені Боливия билігі тек бір аптадан кейін ғана мигранттарға шекара асуға рұқсат береміз дейді. Оның өзінде әлгі азаматтар тағы бір апта карантинде жатуы тиіс. Тек осыдан кейін ғана үйлеріне қайта алады. Мен Чилиге жұмыс істеп ақша табу үшін келгем. Енді үйге қайтайын десем, Боливия билігі бізді әзірге қабылдамай жатыр. 5 балам бар. Чилиге соларды асырап жеткізу үшін келдім. Денсаулығым мәз емес, демікпен бар. Балаларым, анашым коронавирустан аман болыңыз дейді. Ал мексикалық мигранттар керісінше ақшыға өте алмайды. Тақауда Дональд Трамп мигранттарды қабылдауды 60 күнге тоқтататынын жария етті. Осылайша жұмыс орындарын эпидемия зардабын тартып отырған америкалықтар үшін сақтап қалуды көздеп отыр. Ақ үй басшысы жаңа ереженің ақшыда тұрақты тұрғысы келетіндер үшін ғана қатысты екенін айтты. Ал уақытша жұмыс істеп, ақша табамын деушілерге еш әсер етпейді дейді. Қалай болғанда да Мексикамен арадағы шекарада грин картасын күтіп отырған азаматтар бұған қапалы екендерін жасырмайды. Бұл вирустың таралуын тоқтату үшін емес, шекараны шегендеп көші-қонды тоқтату үшін жасалып отыр.
Ал соңғы ақпарат бойынша Германияның Баден-Вюртемберг федералдық аумағындағы мигранттарды қабылдау орталығының бірінде коронавирусқа жасалған тест мұндағы азаматтардың жартысында оң нәтиже көрсеткен. Яғни 580 босқынның 259-ы вирусты жұқтырған болып шықты. Осы ретте мамандар өзге өңірлердегі орталықтарда да ұқсас жағдай болуы мүмкін деп қауіптеніп отыр. Себебі ондай орындарда әлеуметтік қашықтық пен қарапайым гигиена ережелері сақталмайды. Талғатбек Абдықожа, Жұлдыз Атагелдиева, Хабар 24. Иран ғарышқа өзінің алғашқы әскери жерсерігін ұшырды. Нұр деп аталған аппарат орбитаға кассет зымыран тасығышымен жеткізілді. Әскерилердің мәлімдеуінше жоба елдің қорғаныс әлеуетін нығайтуға бағытталған. Алайда ақш Тегеран жерсерігіне келешекте ядролық оқтұмсықтар орналастыруы мүмкін деп отыр. Иран билігі мұндай айыпты жоққа шығаруда. Айта кетейік, Иран өткен жылдың қаңтар айында да ғарышқа бірнеше жерсерігін ұшыруға талпынып, ол сәтсіз аяқталған еді. Биыл елордада 150 көше жөнделеді. Сондай-ақ Есіл өзені арқылы өтетін көпірдің құрылысын аяқтауда жоспарланып отыр. Жалпы жұмыс қандай қарқынмен жүріп жатыр? Тілшіміз Гүлзия Нақыпқызы баяндасын. Бұл Қаныш Сәтбаев көшесі. Жүргізіліп жатқан жұмыс бүгін аяқталу керек. Себебі қала бойынша жаңартуды қажет ететін жолдар көп. Істің басы қасында жүрген инженердің айтуынша маман тапшы. Карантинге байланысты басқа қалалардан келе алмай жатқан жұмысшы көп. В данный момент мы производим средний ремонт по улице Сәтбаева. Біз қазір Сәтбаев көшесінде орташа жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ең керекті мамандардың жетіспей жатқаны рас. Олар басқа қалалардан карантинге байланысты келе алмайды. Дегенмен жағдай қалпына келеді деген үмітіміз басым. Жол жөндеушілер барлық қорғаныш заттарымен қамтамасыз етілген, жұмысқа барып келу үшін көлік те бөлінген. Түскі ас та беріледі. Басты мақсат қолдағы бар күшпен жұмысты уақытында аяқтау дейді мамандар. Ақырындап жұмыс істеп жатырмыз. Бірақ уақыты қысқартты, сағат 4-ке шейін істейміз. Сол? Енді сіздерге антисептиктарды, маскаларды кімдер береді? Бәрін жұмыстан береді. Маска береді, сабын береді, соны кейін антисептик береді. Қазір 3-4 сағаттан кейін маскені ауыстырады. Биыл 150 көшеге жол төсемін салу жоспарланған. Оның 50-і қала орталығындағы қоғамдық көлік жүретін магистральдар. Көбі орташа, кейбірі күрделі жөндеуден өтеді. Ал 100 көше өндіріс, Көктал, Агрогородок, Лесозавод секілді шеткі аймақтарда. Есіл өзеніндегі көпірдің құрылысын аяқтайтын боламыз. Ол былтырдан бері жүріп жатқан жұмыс. Осы жұмыстардың бәрін атқарылғанда елордамыздың инженерлік және жол инфрақұрылым едәуір одан әрі жақсаратын болады. Осы жол жөндеуде бізге жұмыспен қамту бағдарламасы үлкен септігін тигізуде. Тек жұмыспен қамту бағдарламасын жол жөндеуге 12 миллиардтан астам қаражат бөлінді. Осы бағдарламаның аясында, осы жол жөндеуде біз 1,5 мыңға жуық жаңа жұмыс орнын ашатын боламыз. Жөнделетін жолдардың жалпы ұзындығы 100 шақырымға жетеді. Қазір карантин болғандықтан көшеде көлік нөпір аз. Жол жөндеушілер осы мүмкіндікті мүлт жібермей, жұмыстың басым бөлігін уақытында аяқтауға тырысамыз деп отыр. Гүлзия Нақыпқызы, Азамат Саметов, Хабар 24. Ақтөбелік студент 5 жасар баланы жалауызынан құтқарып қалды. Ырғыз өзеніне түскен бүлдіршіннің жағадан ұзап батып бара жатқан байқаған ол дереу көмекке ұмтылған. Нәтижесінде тұла бойы көгеріп ес-түссіз қалған баланы 2 метр тереңдіктен алып шықты. Шұғыл ішімен жүрек тұсына массаж жасалған соң бала көзін ашып терең тыныстаған. Қазір ол Ырғыз аудандық ауруханасында жатыр. Дәрігерлер жағдайының қалыпты екенін айтады. Ал оның өмірін қорғап қалған 19 жастағы екінші курс студентін таяу уақытта төтенше жағдай қызметі марапаттамақ. Өзі білім алып жатқан университет ұжымы шәкіртақыны тағайындайтын мәлімдеген. Суға батып кете жаздаған бала оған көрші тұратын әжейдің немересі екен. Молодой человек не посмотрел на погодные условия, действительно он рисковал. Баланы құтқарған жігіттің әрекеті батырлыққа тең. Суық өзен суына түсіп, тереңнен дереу алып шығуы және алғашқы медициналық көмек көрсетуі нағыз ерлік. Біз оны төтенше жағдайлар комитетіне марапатқа ұсындық. Қазір тиісті шаралар атқарылып жатыр. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа арна қосылып болсын.